Баршаңызға сәлем достар, менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге мен осындай әдемі өрнекпен тоқылатын следиктің тоқылуын көрсеткім келіп тұр. Ол үшін бізге қажетті құрал жабдықтар. Әдеттегідей жіп, мен иран жібін қолдандым. Сіздер кез келген жіпті пайдалана берулеріңізге болады. Және де осындай ілмекпіз. Бұл 2-де 2-ші номерлі ілмекпіз. Негізі 2, 2 де 5 сондай нөмірді әмек бізді пайдалана беруге болады. Және де бұл следиктің басы 6 қатар боп тоқылған. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Менің каналымда осы следиктің басын тоқып үйренеміз деген арнайы шеберлік сабақ бар. Мен бірден осы 6 қатар тоқып қойдым. Сіздер сол жерден қарап тоқып алуларыңызға болады. Сонда 6-шы қатардан кейін барлығы 48 ілмек шығу керек. Мына 7-ші қатарында 7-ші қатарынан бастап өрнек салынатын болады. Видеоның соңына дейін көрмес бұрын менің каналыма тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар. Ендеше мастер-классымызды бастайық. Міне 6 қатар тоқып шықтым, я. Сонда барлығы мына жерден бастап аяғына дейін санаған кезде 48 ілмек шықты. Енді мына 7-ші қатарды тоқимыз. Ол үшін әдеттегідей 2 воздушные петля көтеріп аламыз. Біреу және екеуі көтеріп алдық. Енді тағы да сол жерден түбінен біреу аламыз, иә. Столбик с одним накидом, міне. Бір накидпен аламыз, міне. Екеу болды. Келесі де үшіншісі. Әр петляға тоқимыз. Төртіншісі. Бастапқыда алған 2 воздушный петляны қосамыз. Соны қосып 16 столбик с накидом тоқып шығамыз. Яғни мына жерге дейін 16 тоқып шығамыз. Мына жерден бастап мына жерге дейін 16 тоқып шығамыз. Міне, төртеу болды менікі. Енді 12 тоқып шығамын. Міне мен 16 ілмек тоқып шықтым барлығы. Енді 2 воздушный петля тоқимыз. Міне, біреу, екеу. Екеу тоқыдық. Енді накид іліп аламыз да. Астыңғы жағынан 1, 2, 3-еу санап аламыз да. 4-сіне тоқимыз. Яғни, 3 ілмек тастап кетемізде 4-сіне осылай тоқимыз міне. Біреу кетті, 2-ші столбик с накидын тоқимыз. Сол жерге міне. Жаңағы 4-ші ілмекке. Екеу тоқыдық, енді арасына 1 воздушный петля жасаймыз да, тағы да сол жерге 2 столбик с накидын тоқимыз. Сонда 16 столбик с накидом тоқимыз. Одан кейін 2 воздушный петля аламыз. Сосын астынан 3 петля тастаймыз да, 4-сіне 4 столбик с накидом тоқимыз. 2-уінен кейін, мына 2-уінен кейін 1 воздушный петля аламыз. Яғни мына жері міне ол. Мына жері 2-у 4-у ортасында міне воздушный петляның орны. Енді келесі тағы да 2 воздушный петля тереміз. Біреу, екеу. Тағы да накид іліп аламыз да. Астынан 3 петляны санаймыз. 4-сіне тоқимыз. 1, 2, 3-еуін қалдырамыз да. 4-сіне 1 столбик с накидом тоқимыз. Ол деген мына ортасындағы, тур ортасындағы мына бір не. Ортасындағы 1 столбик с накидом. Өрнектің бірінші қатары. Тағы да 2 воздушный петля аламыз. Накид ілеміз де. 3 петля санаймыз. 1, 2, 3. 4-сіне жаңағы әрекетті қайталаймыз. 4 столбик с накидын тоқимыз. 2-уінен кейін 1 воздушный петля қалдырамыз. Міне, 1-е болды. 2-сі. 2-сіне кейін 1 воздушный петля қалдырамыз да, тағы сол жерге столбик с одним накидом тоқимыз міне.
Міне, екі жағынан екі өрнек кетті, ортасынан біреу. Ол дегеніміз мынау тұрған жер міне. Екі жағынан екі өрнек кетті. Мынау ортасынан біреу міне. Енді ары қарай тағы да екі воздушные петля тереміз. Тағы астыңғы жағынан үш петляны қалдырамыз. Бір, екі, үш, төртіншісіне столбик с одним накидом тоқимыз. Болды. Ары қарай мына аяғына дейін тоқи береміз. Мына жағынан ешқандай өзгеріссіз әр петлядан бір-бір столбик с накидом тоқимыз. Міне, осылай тоқи береміз. Міне, осылай тоқи береміз. Міне, қараңыздар. Мына аяғына дейін тоқып шығамыз. Мына жерге дейін. Міне, соңына келдім мен. Енді соңына келгенде мына соңғы жалғадық қой жаңа. Ең соңынан бұл жерге енді тоқымаймыз. Жетінші қатардан бастап. Егер тоқитын болсақ, бір-бір ілмектен әр қатар сайын көбейе береді біздің ілмегіміз. Тоқымай. Мына жердегі жалғаушы ілмекті тоқымаймыз да, мына үшінші ілмекке осылай біріктіріп әкетеміз осылай. Енді келесі қатарға өту үшін тағы да екі воздушный петля тереміз. Біреу, екеу. Түбінен міндетті түрде аламыз. Сол жалғаған жердің себебі тесік болып қалады. Келесі екінші. Үшінші. Енді біз бұл қатарда жаңа біз мына жерге дейін, мына өрнекке дейін 16 тоқсақ, мына жерге дейін 16 тоқсақ, енді келесі қатарда 15 тоқимыз. Сөйтіп қысқара береді. Одан кейін 14 тоқимыз, одан кейін 13 тоқимыз осылай. Қазір енді біз 15 тоқимыз. Мына екі воздушный петляны қосып есептейміз. Әр қатар сайын. Төрте, міне мына жерде төрте болды. Енді 11 тоқитын боламыз. Сонда барлығы 15 болып шығады. Бесеу. Міне, мен 15 столбик с накидом тоқып шықтым. Енді жаңа алдыңғы қатардағыдай тағы да 2 воздушный петля тереміз де. Енді осы қатардан бастап біз мына арканың ішінен алып отыратын боламыз міне. Екеу алып, одайын бір воздушный петля алдық қой, одайын қайтадан екеу алдық. Осы өрнектің аркасының ішінен аламыз енді. Келесі қатардан бастап, біреу, екеу, екеу алдық. Енді екеуден кейін тағы да бір воздушный петля тереміз. Одайын тағы сол арканың ішінен екі столбик с накидом аламыз. Міне, осылай әдемі өрнек шығады. Ол мына жері міне. Міне, біз мына екіншісін тоқыватырмыз. Яғни, келесі қатардан бастап осы арканың ішінен алып отырамыз. Міне, мынадан алдық, енді екіншісін мынадан аламыз. Осылай-осылай алып отырамыз. Тағы да екі воздушный петля тереміз. Енді мына жерде мына ортасында біреу тұр ғой. Осының шетінен аламыз, мына арканың ішінен аламыз бірінші. Біреу кетті, екіншісі мына жерінен аламыз міне. Осы жерінен аламыз. Екіншісі кетті, үшіншісін тағы да мына жақ шетінен аламыз енді. Жаңа алдындағыны алдық қой. Енді мына осыдан кейінгі ден аламыз. Яғни екінші арқаның ішінен аламыз. Сонда бұл ортасындағы жіп әр қатар сайын көбейе береді. Яғни біз біріншісінде біреу болса, міне екіншісінде үшеу болды, иә міне. Бір, екі, үш. Яғни оған дейін арканың ішінен біреу аламыз. Сосын оның үстінен екіншісін, одан кейін тағы да нажақ арканың ішінен біреу аламыз. Сонда үшеу болды. Міне, ол міне мына жері. Бір, екі, үш. Яғни үшеу болды. Енді келесі қатарда тағы да екеу қосылады, бесеу болады. Алдынан арканың ішінен біреу аламыз. Мына жерден екеу, міне үшеу, тағы да арканың шетінен біреу аламыз. Сонда бесеу болып отады. Яғни әр қатар сайын мына ортасындағы ромбик бар ғой.
сол көбейе береді. 3-еу, 5-еу, 7-еу, 9, 11. Осы 11-ге дейін көбейте береміз. Тура жаңағы әрекеттерді. Ары қарай 9, 7, 5, 3, 1 деп азаяды. Қазір оны көрсетем сіздерге. Міне 3-еу тоқыдық. Енді тағы да 2 воздушные петля тереміз. 1-еу, 2-еу. 2-еу тердік. Енді мынау жаңағында айналамыз міне. 1-еу, 2-еу. 2-еуден кейін тағы да 1 воздушные петля тереміз де. Осының ішіне тағы да 2 столбик с одним накидом тоқимыз. Міне. Осындай әдемі өрнек шығады, я? Енді тағы да 2 воздушные петля тереміз. Мына жерде тағы да ескерте кететін жайт, 2 воздушные петля тердік қой. Енді міне басында біз 16 болды, одан 15 алдық, я? Енді мына жағында бірде болу үшін біз мына бастапқы ілмекті, мына ілмекті тастап кетеміз де, екінші ілмектен бастап тоқимыз. Осылай аяғына дейін өзгерісіз тоқимыз. Яғни міне мына жерде біреу қалды, мына жерде де міне біреу қалды. Екі жағы тең болып шығады осылай міне. Мынау сияқты болады міне. Мына шетінен біреу қалдырып отырамыз. Мына жерден қалды, мына жерден қалды міне. Мына жерден қалды. Мына жақ шетінен азая береді. Мына жерде 15 болса, келесінде 14 тоқимыз. Мына жерде де міне біреуден қалып тұрыз. Сонда екі жағы бірдей болып шығу керек. Енді келесі тағы да столбик с накидом тоқимыз. Аяғына дейін ешқандай өзгеріссіз әр петледен бір-бір столбик с накидом тоқып шығамыз. Мына аяғына дейін жеткіземіз осыны. Аяғына келдім қатардың. Тағы да мына түбінен алмаймыз. Бірден бастапқы 2 воздушный петля көтерген жерге жалғап әкетеміз міне. Осымен біздің өрнегіміздің екінші қатары аяқталды. Міне. Енді үшінші қатар. Үшінші қатар тоқу үшінде біз 2 воздушный петля көтереміз. 1-еу, 2-еу. Тағы да түбінен аламыз міндетті түрде. Әрі қарай әр петледен бір-біреу алып шығамыз. Бұл жолы біз 14 алып шығамыз, е? Жаңа 15 болған. Мына жерден жаңа 15 тоққанбыз. Енді келесі қатарда 14, яғни бір-бір ілмектен азайып отырады. Мына жерге келгенше 14 қып тоқимыз. Мына 2 воздушный петляны қосқанда 14 болу керек. Міне 14 тоқып шықтым. Бірге санап шығайық. 2-еу, 4-еу, 6-ау, 8, 10, 12, 14. Мына жерден бір ілмек қалдырдым міне. Енді 2 воздушный петля тереміз. Тағы да жаңағы әрекетті қайталаймыз. Накетілеміз. Мына воздушный петля алған жерде мына жерден ортасынан 2 столбик с накидом тоқып аламыз. Одан кейін бір воздушный петля тағаламыз да, сол жерден тағы да 2 столбик с накидом тоқимыз. Міне. Енді 2 воздушный петля көтереміз тағы да. Енді мына жерде 3-еу болды, я? Енді бұл қатарда 2-еу қосылғанда 5-еу болу керек. Ол үшін былай накетіліп аламыз да, мына 6-нан 1 ілмек аламыз арқан ішінен. Одан кейін мына жерден 3 ілмек аламыз. Біріншісі міне. Екіншісі. Үшіншісі. Алдындағы біреуді осқанда 4-е болды. Енді 5-іншісі. Мына соңғы арқан ішінен аламыз. Міне. Барлығы 5-е болды. Енді тағы да 2 воздушный петля тереміз. Тағы да мына арқан ішінен 4 столбик с накидом тоқимыз. 2-еуден кейін 1 воздушный петля болу керек. 1-еу. Тағы да сол жерге 2 столбик с накидом тоқимын. Сонда барлығы 4-еу болады.
Міне. Тағы да екі воздушный петті аламыз. Мына жерден тағы да біріне қалдырып кетеміз мына жерде. Ең бірінші тұрған ілмекті қалдырамыз да, бірінші тұрған міне. Екіншісінен бастап тоқимыз. Осылай аяғына дейін енді өзгерісті тоқи береміз. Міне, үшінші қатары аяқталды. Сізге түсінікті деп ойлаймын. Мына ортасында мына жақ шетінен міне келесі қатардан бастап біз мына жерде 14 алдық па, келесінде 13 аламыз. Одан кейін 12, одан кейін 11. Осылай 11 ілмек болғанша өзіміз тоқимыз енді. Мына ортасынан міне 11 ілмек шығу керек. 11 ілмек. Мына жағынан шетінен тағы да 11 ілмек аламыз. Ары қарай жаңа орнекті қайталаймыз. Ортасынан 11 ілмек қалады. Тағы да осылай аяғына дейін қайталап шығамыз. Мына жерге дейін тоқимыз. Мына ортасынан екі жақ шетінен бір-бір ілмектен қосылып отырады. Ортасы ешқандай өзгеріссіз бір-біреуден тоқылады. Яғни мына жерде 5 болса, келесінде 7 болады. Одан кейін 9, одан кейін 11. Яғни енді сіздер 3 қатар тоқисыздар. Осылай. Тура осылай. Тек қана мына жерден бір ілмек тастап кетіп отырасыздар. Мына жерден 2 қосасыздар ортасынан. Мына аркадан біреу, алдың жанан арттан біреу. Сонда 2 ілмек қосылып отырады. Мына жағынан бір ілмек тастап кетесіздер. Мына жағымен тең болу үшін. Мына жақтары ешқандай өзгеріссіз. Мына жалғаған жерімізге тоқымаймыз. Бірден мына 2 воздушный петля көтерген жерге жалғап әкетеміз. Осылай өз беттеріңізбен мына 11 ілмек қалғанша, ортасында 11 ілмек болғанша тоқи береміз. Міне мен тоқып шықтым. Ортасында 11 ілмек бар. 3-еу, 6-еу, 9, 10, 11. Енді міне айналып, мына жағын ешқандай өзгеріс тоқып келдім аяғына дейін. Енді мына жерде міне 11-ші ілмек тоқыдым соңғы. Енді мына арканың ішінен де біреу аламын. Бір столбик накетпен аламын. Накет іліп алдым. Осы арканың ішіне міне арканың ішінен біреу алып аламын. Яғни 12 болды. Енді былай қарама қарсы болады. 12 болса, келесі қатарда 13 болады. Сөйтіп енді мына жағында не? Шетінен тоқитындарымыз көбейді. Мына ортасындағы ілмектеріміз азая бастайды. Яғни 11 болса, келесінде 2 азаяды да 9 болады мына жерінде. Енді 2 воздушный петля аламын. 1, 2. Келесі мына арканың ішінен бұл жер өзгеріссіз тоқылады. 4-еу аламыз. 2-еуден кейін 1 воздушный петля аламыз. Тағы да 2 столбик накидін тоқимыз дәл сол жерге. Бұл орнек ешқандай өзгеріссіз басынан аяғына дейін осылай тоқылады. Келесі тағы да 2 ілмек аламыз. Енді жаңа алдыңғысында біз арканың ішінен алдық қой. Енді бұл арканың ішінен алмаймыз. Одан кейінгі бірінші ілмек бар ғой. Мына жердегі бұл жерден де алмаймыз. Келесі екіншісінен бастап аламыз. Яғни бұл қатарда 9 ілмек шығу керек. Ортаңғы өрнегінде. Үшеу кетті, 4-еу, 5-еу, 6-ау, 7-еу, 8, 9. Мына жақ шетінен де ең бірінші ілмек тастап кетеміз. Арканың ішінен де тастап кетеміз, алмаймыз. Сонда барлығы 9 ілмек шығады. Не бастапқыда арканың ішінен алған жоқпыз. Одан кейін бірінші ілмектен тағы да алған жоқпыз. Одан кейін бастап
тоқыдық. Ең соңынан да сөйтіп 2 ілме қалдырып кетеміз. Мына жер қалады. Және де мына арқан ішіндегі ілмекті алмай қалдырып кетеміз. 9-дан кейін 2 воздушный петля тереміз да, мына өрнекті жаңағыдай қайталаймыз. 4-деу алдық. 2-деу алдық міне. Ортасына 1 воздушный петля, тағы да 2-деу аламыз. Міне. Бұл өрнек ешқандай өзгерісі тоқылады. Тағы да 2 воздушный петля тереміз. Енді мына жерде бастапқыдағы сияқты арканың ішінен біреу аламыз. Соңғысында арканың ішінен біреу аламыз. Одан кейін мына бірінші тұрған ілмекті оны да аламыз. Осылай аяғына дейін тоқи береміз. Қалған жағы ешқандай өзгеріссіз тоқыла береді. Келесі басына дейін. Мына жігітін тоқимызда, мына түбінен алмаймыз, сразу түбінен алмаймыз. Бірден мына 2 воздушный петля көтерген жерге біріктіріп жалғап жібереміз. Келесі мына жерге дейін ешқандай өзгеріссіз тоқимыз. Міне мен келесі қатардың ортасына келдім. Соңғы ілмектен алдым, міне, өрнекке дейін. Міне, соңғы ілмектен алдым. Енді мына арқан ішінен тағы біреу аламын. 12 түр мына жерде, енді 13-ін аламыз. Ортасынан кейін бұл жерде бір-бір ілмек қосылып отырады керісінше. Жаңа біз 11 ілмекпен аяқтадық қой. Аяқтадық мына жерінде. Енді мына қатарда 12 ілмек болды. Қазір тоқып атқан қатарымызда 13 ілмек. Яғни, мына жерден ортасынан бір ілмек қалғанша, біз мына шетін, екі жақ шетінен қоса береміз. 13 болды, 14, 15, 16 болғанша қоса береміз. Мына жағынан ортасынан керісінше 2 ілмек азая береді. Жаңа біз 9 тоқысақ, енді қазір 7 ілмек шығу керек. Солай-солай жалғастыра береміз. Келесі екі жағындағы өрнек сол қалпында тоқылады. Арқан ішінен аламыз. Тағы да 2 воздушный петля аламыз да. Мына накидті аламыз. Арқан ішінен алмаймыз. Арқан ішінен. Одан кейінгі бірінші ілмектен тағы да алмаймыз. Келесі екінші ілмектен бастап аламыз. Бұл қатарда бізде 7 ілмек шығу керек. Жаңа 9 шыққан, 2 ілмек қысқарып 7-ге шығады. Ешқандай қиындығы жоқ. Оңай тоқылады. Міне, 7-ге шықты, мына 2-нен соңғы 2-нен алмаймыз. Мына тұрған соңғысы, сосын арқан ішінен екіншісі болып есептеледі. Одан алмаймыз. Тағы да 2 воздушный петля көтереміз де, мына өрнектің ішінен алып кетеміз. Міне. Тасына 1 воздушный петля, тағы да 2 столбик с одним накидом болады. Енді тағы да 2 воздушный петля тереміз. Жаңа бастапқыдағы сияқты арқан ішінен біреу аламыз. Одан кейінгі бірінші ілмектен, міне. Бірінші ілмегімізді мына одан да аламыз. Ары қарай ешқандай өзгеріссіз тоқи береміз. Жаңа бізде шетінен алған ілмегіміз 13 болды, е, міне. 3-еу, 6-ау, 9-10, 13 болды. Енді біз келесінде 14 тоқимыз, міне, мына жерде. 14 тоқимыз, одан кейін 5-еу аламыз. Тағы да шетінен арғарай ешқандай өзгеріссіз тоқи береміз. Яғни, мына жақ, екі жақ шетінен 2 ілмекті, мына жағынан 2 ілмекті тастап кетіп отырамыз. Мына арқан ішінен алатын 1 ілмекті және 1-ші ілмекті тоқымаймыз. Келесі соңғы ілмек пен арқан ішінен алатын ілмекті қоспаймыз. Сонда енді 5-еу тоқимыз. Мына жағынан арқан ішінен ілмек алып отырамыз. Аяғына дейін. Мына ортасында 1 ілмек қалғанша жаңағындай әдіспен тоқып шығамыз.
мына жерге кеп тоқтаған кезде мына өкше жағына қалай жалғап әкетеді сол жағын көрсетеміз сіздерге. Қалған қалай қысқарту керек, қалай мына жағын бекіту керек, ол менің каналымда видеосы бар, сол жерден көріп тоқып аласыздар. Мен ортасынан біреу қалғанша тоқыдым. Енді аяғына келгенде мына ең соңғы түбін тоқмаймыз да, бірден мына екі воздушный петля көтерген жерге былай біріктіріп әкетеміз. Осымен біздің бас жағы бітті. Следидің таяғымызда түйіншек жасаймыз осылай шық кетпес үшін. Содан кейін бұны қиып тастаймыз осы. Міне біздің өрнегіміз әдемі болып дайын болды. Өрнегіміз дайын болды. Енді біз мына жағын тоқу үшін қазір мен қай жерден алу керегін көрсетеміз сіздерге. Мына жерде 4 воздушный петля алған жер бар ғой, тура арка бар ғой, ортасынан аркадан алмаймыз, одан кейінгі ілмек бар ғой, осы жерден бастап тоқимыз. Міне мына арканың ішінен емес, одан кейінгі мына ілмектен алып тоқимыз. Осы ілмектен, міне осы ілмектен осылай шығарып аламыз да екі воздушный петля көтеріп аламыз. Біреу, екеу. Енді мына жерге, бұл жерге міне біреу тоқимыз. Біреу. Одан кейін мына жерге тоқимыз шетіндегіге. Келесі әр петляға бір біреуден ала береміз. Мына жақ шетіне келгенше тоқып шығамыз. Мына жақ шетіне келгенше. Міне мен аяғына келдім. Енді 35 болды. 36. Арканың ішінен біреу алам. 36. Енді бізге мына жерден біреу алу керек. Мына жерден. Мына шеткіден біреу алуымыз керек. 37 болады сонымен. 37. Енді мына соңғысымен мына жерде де аркаға жетпей аламыз міне. Мына ортасындағы арка, одан кейінгісімен міне соңғысы осы. Яғни барлығы 38 ілмек болу керек. Міне. Мына аркадан кейінгі ілмектен аламыз, ортасынан біреу аламыз, сосын мына жақ шетіндегі ілмектен тоже аламыз. Сол сияқты мына жақтан да сөйтіп аламыз міне. Аркадан біреу, мына шетіндегі ілмектен аламыз, сосын бар арканың жанындағы петлядан аламыз. Сонда барлығы 38 ілмек болады. Ары қарай ешқандай өзгеріссіз тоқи бересіздер. Бұл соңғы жағының видеосы менің каналымда бар. Моншақты следик тоқып үйренеміз деген видеомда бар, шеберлік сабағымда. Ары қарай ешқандай өзгеріссіз тоқимыз осы жағын. Бастапқыда айтқандай, мен бұл жағын тоққан кезде міндетті түрде ілмектерінің саны жұп болу керек. Себебі мына жағында біз қысқартып екі жаққа теңдей бөлген кезде екі жағында бірдей ілмек саны шығу керек. Сол үшін жұп болу керек. Ол сол видеода айтылған болатын. Осының барлығы біткеннен кейін қандай осындай қып көктеп шығамыз шетін әдемі қып. Сол кезде мына жерге тоже екі ілмектен аламыз. Екі без накидтен аламыз. Мына екі не тұрған жерден екі воздушный петля алынған жер бар ғой, осы жерден екі без накид алып тоқимыз. Ол ең соңынан мынаның бәрін тоқып біткеннен кейін мына шетін көктеген кезде мына жерінде екі без накид аламыз. Бұл жерде екі қатар тоқылады осылай без накидпен. Сол кезде алынады. Осылай тоқып шығасыздар. Егер сіздерге видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазып отырыңыздар. Және менің каналыма тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар. Қазақ тілді каналдардың дамуына өз үлестеріңізді қосады деп сенемін. Сіздермен болған алуа.